Кезінде қазнетті шулатқан, қазір қайта тарап, чаттан чатқа жіберіліп жатқан ақпаратпен бағдарламамыздың бүгінгі санын бастайық. Естеріңізде болар, вундеркинд отандасымыз балада болса, кезгелген жаста көру қабілетін қалпына келтіру жолын тапты деген хабар тараған еді. Бұл жолы да осы тақырып төңірегінде болмақ. Бір фишингтік сайтта жарияланған мақалада 2021 жылдың көктемінде офтальмолог дәрігерлердің Еуропалық конгресінде цитата. Қазақстандық студент Хабар Сұрағановтың ашқан жаңалығына бүкіл зал боп 10 минут бойы шапалақтап тұрды. Цитата аяқталды. Шындығына келгенде студенттің аты жөні де ашқан жаңалығы да шындыққа жанаспайды. Бұл ниеті арам кәсіпкерлердің айласы. Ақпараттық себеп біреу, тек ескісін өңдеп халыққа қайта таратып отыр. Бұрынғы нұсқасында фактчекерлер жоққа шығарған еді. Онда Қазақстаннан шыққан вундеркиндтер де бірнеше студенттің аты жөні аталған болатын. Мұндай мақалалар мен хабарламалардың негізгі мақсаты елде жоқ дәріні сату. Осылайша ғажайып дәрі деп жарнамаланатын көз тамшылары глаукоманы, көздің тор қабатының қатпарланып бөлінуін және катарактыны емдейтіні айтылады. Көбінде мұндай препараттар тек биологиялық белсенді қоспалар болып келеді. Мысалы, Око плюс тамшылары, Оптивин, Нормио және тағы басқа. Отандық мамандар халықтан мұндай жарнама мен жалған мақалаларға сенбеуді сұрайды. Егер өнім сапасыз болса, қалай болмақ? Ең сорақсы сол сапасы мен құрамы тексеруден өтпеген препараттар денсаулығыңызға орасан зиян тигізуі мүмкін. Осы аптада TikTok әлеуметтік желісінде екі фотодан жасалған коллажды көруге болады. Бірінші фотода Қазақстанның министрлеріміз, оның құрамы 100-ден астам адам дейді, ал екінші фотода 7 адамнан құралған Швейцарияның министрлері екен. Бұл коллаждың манипуляция екенін түсіну үшін ашық ақпарат көздерін шолу керек. Сонымен бірінші фотоға қатыстым. Ақордада 2020 жылдың қаңтарында президент Қасым Жомарт Тоқаев пен президенттік жастар кадр резерві мүшелерінің кездесуі кезінде түсірілген алғашқы сурет. 300 адам әр саланың мамандары кадрлық резервке кірген болатын. Бұл сурет ақорданың ресми сайтында тұр және жалпыға бірдей қол жетімді. Фотодағы адамдардың барлығы Қазақстанның министрлері емес. Қазақстан Республикасының үкіметі ресми түрде 23 адамнан тұрады. Премьер-министр оның орынбасарлары мен 19 министр. Екінші фотода ашық ақпарат көздерінен алынған. Онда Швейцарияның 2014 жылғы федералды кеңесінің мүшелері. Заң бойынша кеңес 7 адамнан құралады және солардың ішінен жыл сайын президент сайланады. Конфедерацияның басшылығына бүкіл кеңес жауапты болғанымен, 7 кеңесшінің әрқайсысы өз министрлігінде басқарады. Осылай Швейцария Конфедерациясы мен Қазақстан Республикасының мемлекеттік басқару жүйелері түбегейлі ерекшеленеді. Сондықтан басқару формасы әр түрлі елдердегі үкімет мүшелерінің санын салыстыру дұрыс емес. Оның үстіне тарап кеткен бірінші сурет пен оған жазылған мәтін желі қолданушыларын жаңылдырады. Себебі бірінші суреттегілердің барлығы министрлер емес. Еліміздің жас мамандарымен кездесу кезінде түсірілген фото. Желі қолданушылары кәрі құрлықта өткен аптада өлім жітім 35%-ға өсті деген хабармен бөлісіп жатыр. Себеп COVID-19 вакцинасының салдары дейді. Stopfake.kz бұл ақпараттың неге шындыққа жанаспайтынын былай түсіндіреді. Тараған ақпаратқа диаграмманың скриншоты берілген. Бұл шын мәнінде статистиканың өскенін көрсетеді және мәтінде былай делінеді. Графика күрт қисайған, яғни өлім жетімнің өскенін көрсетеді. Бұл бір аптадағы көрсеткіш. Бұған дейін болжанған көрсеткіштерден 35%-ға жоғары. Статистикалық графика Euromomo порталынан алынған. Аталмыш сайтта әртүрлі саладағы маңызды деген көрсеткіштер жарияланады. Дегенмен динамикада жоғары қарай өсіп, қисық сызық ретінде түскен бұл көрсеткіш күрт өскен өлім жетімді меңземейді. Алайда апталар бойынша барлық жастағы адамдардың қайтыс болғанын көрсетеді. Бұл жерде мынаны түсіну керек. Шамадан тыс өлім көрсеткіші, яғни өлім жетімнің күрт өсуі, бұл болжанғанмен салыстырғанда уақытша артуы. Ал өлімдердің жиынтық саны деп болжанған және күтпеген түрлі себептерден болған өлім жетімнің жалпы көрсеткішін айтамыз. Енді графикаға мұқият қарасаңыз, нақты өлім жетім керісінше болжанғаннан да төмен болғанын көруге болады. Демек, Еуропада өлім жетім 35%-ға өсті деген хабар шындыққа жанаспайды. Бағдарламамыздың соңында гомеопатияның пайдасы туралы жалған ақпараттан бірер сөз. Желіде фармакологияның қаупі мен жалған ғылым гомеопатияның пайдасы туралы ақпараттарды жиі кездестіреміз. Ғылыми қауымдастық гомеопатияны жалған ғылым деп біледі. Гомеопатия қандай да бір затты көп рет сұйылтуға және сол арқылы оның әсерін күшейтуге болады деген сенімге негізделген. Егер тарих беттерін парақтасаңыз, түрлі эксперименттер мен зерттеулердің гомеопатияның еш нәтижесі жоқ екенін дәлелдегенін көресіз. 2005 жылы
The Lancet басылымында гомеопатиялық дәрілердің әсерін салыстырған мақала жарияланды. Ғалымдары гомеопатия өзінің тиімділігі бойынша плацебодан артық емес деген қорытындыға келген. Клиникалық зерттеулер гомеопатиялық препараттардың тиімсіз екенін және әдеттегі дәрілер сияқты көптеген жанама әсерлерді тудыратынын дәлелдеді.